Альянс банкты қайта құрылымдау бойынша келіссөздер алдағы аптада жүргізіледі. Банктың басқарма төрағасы Тимур Сатаевтың мәлімдеуінше, несие беруші комитет пен Альянс банктың төлемшілер алдындағы несие шарты қайта қаралмақ. Ондағы мақсат қаржылық ұйым өз қызметіне инновациялық тәсілдерді енгізе отырып, сапалы әрі бәсекеге қабілетті қызмет көрсетуді жетілдіру. Қайта құрылымдауға қарамастан банк штаттық режимде жұмыс істейді. Несие беру жалғасуда. Несиеге сұраныстың болуы экономикалық өсім индикаторының негізі. Еліміздің экономикасы дамып, бәсекеге қабілеттілікте артып келеді. Сондықтан біз бөлшек несиесін беру қазақстандық банктердің алдағы уақыттағы негізгі бағыты болатындығына сенімдіміз.